Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода жаздың ыстығына арналған салқын көже жасайтын боламын. Бізге ең алдымен сары, не болмаса ақ жүгері қажет болады. Сары болсын, ақ болсын, бола береді. Және де оған бидайымызды қосып, жақсылап 3-4 рет қайталап жуып алатын боламыз. Мінекей 3-4 рет қайталап таза етіп жуып алдық. Енді қазанымызға салып, салқын суымызды құямыз. Келесі қайнағанға дейін газымызға қоямыз. Бетіндегі көбігін алып тастаймыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Және де жақсылап бір араластырып аламыз. Біздің көжеміз пісті, енді осының үстіне өз қалауыңызша айран құямыз. Мінекей айранымызды да құйып алдық. Біздің жазға арналған салқын көжеміз дайын болды. Баршаңызға ас болсын. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет.